Тиркелмеген Демпартия белсенділері биліктегі Аманат партиясының Алматыдағы өкілдігіне шерулетіп барады. Қолдарына Тоқаев Жанболатты босат деген плакат ұстаған. Маңайда полицей мен наразыларды аңдыған жай киімдегі адам көп. Неге олар бірден бір нәрсе болса, осыларды артымызға топырлатып салып қояды. Бізде ешқандай сөз еркіндігі жоқ, сөз бостандығы да жоқ. Егер Тоқаев 7 жыл президент болатын болса, бізде ешқашан да сөз бостандығы болмайды. Керісінше, Назарбаевтан қалған жүйені Тоқаевтың билігі жалғастырып отыр. Тоқаев қорқақ болма, Жанболатты босат! Оппозициялық саясаткер Жанболат Мамай қаңтар оқиғасына байланысты іс бойынша тергеліп, 8 айдан бері түрмеде отыр. Наразылар партия кеңсесі алдына келген соң, оларға әкімдік өкілі ескерту жасады. Сіздердің тараптарыңыздан ешқандай хабарлама келіпті жоқ. Сондықтан заңсыз митинг дереу тоқтатып, тарауды талап етеміз. Белсенділер ескертуді елеген жоқ. Олар бүгін Астанада съез өткізіп, кезектен тыс президент сайлауына Қасым-Жомарт Тоқаевты қолдауды ақылдасып жатқан Аманат партиясын сынады. Партиясы Назарбаевтың өнімі, Тоқаевқа аманат етіп қалдырылған партия. Бұл ешқандай әділ партия болмаған, болмайды да. Біз Аманат партиясына қарсымыз, таратылсын. Бүгінгі Астана қаласында өткеріліп жатқан съезді бекерленсін, оны ешқандай съезд деп халық санамайды. Аманат партиясын партия деп мойындамайды. Бауыржан Байбек қайда? Осы Аманат... Наразылар 15 минутта тұрмады. Полиция мен жай киімдегі адамдар төрт белсендіні күштеп сүйреу жөнелді. Полиция ұстау себебін түсіндірмеді. Не үшін ұстап әкеттіңіздер? Не үшін ұстап әкеттіңіздер? Жауап беріңізші Азаттық радиосына, не үшін ұстап әкеттіңіздер? Аям қайырып қалған, аш киім көзіме кірді десем, астына салып отырып тепкілеп жатыр мені. Полиция көлігінің ішінен белсендінің бірі тікелей эфирге шықты. Белсендінің бірі күштеп ұстау кезінде денесі көгергенін хабарлады. Оларды Алмалы аудандық полиция басқармасына жеткізген. Төрт белсендінің біреуін босатып, үшеуіне митинг өткізу ережесін бұзды деп айып тақты. Аян Қалмұрат, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.